Ё-моё, достар, капец, қанша күн болды біз мына теңізде жүргенімізге. Так, маған қазір, короче, бір көйті аралды табу керек. Так, секунду. Достар, бұл бізде арал ма? Қойш, мен арал таптым ба не? Капец, достар, все-все, тезет барайш, ё-моё, мен мына аралды қанша күн болды, ё-моё, жүргеніме. Точнее, мына теңізде. Блин, тезет барайш. Капец, мен шүлдеп отырм, базар жоқ. Точнее, шүлдеп атқанда емес, қарным ашып отыр, бірақ ешқандай тамақ жоқ қой. Капец, мынау не аралсың да? Вау, шынымен арал екен. И то, бұл бізде просто арал емес, бұның ішінде жануарлар бар. Капец, достар. Вау, мынау не тағы? Так, сундуғын қарайық. Базы жоқ, мына жақта біреу тұра ма не? Капец. Так, бәрін алып алайық. Чердейский книга бар екен, еще базар жоқ. Так, бәрін алып алайық. Ё-моё. Все. Ее, достар, біз мына жақтарда выживать етуімізге болады. Капец. Фух, давай жоғары көтерлейік енді. Жоғарында бірдеме бар шығар мүмкін. Так, ай, қатты көтере алмаймын шынымды айтсам. Шаршап жатыр, аяқтар барлығы талып жатыр, вообще прям. Мынау путешествиеден кейін, саяхаттан кейін вообще жалпы не очень болып кетті. Короче, баршалықтарыңызды сәлеміз, сіздермен бірге мен Эндерсон. И және де, достар, бүгін біз сіздермен бірге аралда выживать ететін боламыз. Необитаемый шүлді аралда, достар. В общем, дело барлығы осындай болып кетті. Яғни мен қысқасын айтқанда, немен жүргенде, бір күшті нән лоткамен жүргенде, алтыда жаңбыр жауды. Және сол жаңбыр жауғаннан кейін найзағай атып, короче, крушение болып кетті ғой. И сол крушениеден кейін біз, мен, короче, теңізде лоткамен қалып қойдым. В общем, достар, және сол бірінші күн жүргеннен кейін, мен мына аралды таптым. Қазы және көріп тұрғандарыңыздай жаңбыр жауып жатыр. Капец, в общем, короче, мен күшті актермін да. Короче, достар, баршалықтарыңызды сәлем. Қайтадан сіздермен бірге мен Эндерсон, және де бүгін біз шүлді аралды выживать ететін боламыз. Яғни, бұл бізде арнайы карта. И қысқасын айтқанда, ең басты мен мына жақтарда ролиплей, можно сказать, типа сериал сияқты видео жасадым я. Короче, қызықты етіп шыққан сияқты деп ойлаймын, а то каждый раз баршалықтарыңызды сәлем деп айтып отқаным, наверное, кейбірлеріне қызық емес те шығар, сондықтан да. Просто қазір бізде осындай, можно сказать, типа сериал сияқты вступление болатын болады. Короче, мен мына жақтарда мына аралда жүрмін, жаңбыр жауып жатыр, кстати, вообще под в тему кетіп жатыр я шынымен де, достар, бізге қазір. Вообще, неге бару керек? Қалай? Ой, мына жақта лава бар ма не? Қойш, базар жоқ. О, тағы да бір сундук бар. Кстати, мына аралда, кстати, сундуктар толып тұр екен. В общем, арнайы картасы қойын, бұның ішінде бізде необитаемый остров. И қысқасын айтқанда, мына жақтарда біз сіздермен бірге выживать ететін боламыз. Маған қазір, но походу бізде пирамида сияқты, қателеспесем. Давайте пирамида бар көрейік та, бірақ ең басымен мен ағаш добывать етейін. Так. Мен мына жақтарда қойларды көріп тұрған жоқпын. Яғни мына жақтарда мен аздап шынымды айтайын, не жасауын көріп тұр, шерсті жасауын көріп тұр, бірақ ол пока көрінбейді мына жақтарда. Так, ладно, жақсы, добывать етіп бастай берейік. В общем, біздің бас добычаның бастағаннан кейін, в общем, давайте выживаниенің алдымен сіздер лайктарыңызды басып кетіңіздер, арнамызға тіркеліңіздер, көп-көп рахмет сіздерге, достар. Ладно, давайте біз добычамызды бастап кетейік. Так, ағаштың тағы да бір түрін жаз. Ой, менде мына жақта топор бар екен ғой, мәссаған мен мына жақта неғып жүрмін, ағашпен добывать етіп. Так, қолмен добывать етіп дегенім. Так, верстакты қоямын, кеттік верстак жасап жүрейік. Точнее, верстак емес, кирка. Қудыртып жатыр ғой сөйлеуімен. Иә, ойбай, мынау жаңбырды ұнатпаймын шыны керек, достар. Блин, как-то шахта бару керек сияқты шынымен де, а то. Или хотя мен мына жаққа барғым келіп тұр. Так, мына жақтарда бізде походу бірдеме бар сияқты. Опа, мынау не тағы, достар. Мынау не тағы. Так, обсидиан ба? Базар жоқ. Так, вау. Но не сонда. И неге мына жақтарда обсидиан тұр? Так, достар, мен түсінбей жатырмын. Не деген бет? Неге мына жақтарда обсидиан тұр екенін түсінбей тұрмын. По-моему, ол біздерде чисто неге сияқты емес пе екен? Порталға. Ал түсінбедім. Мына жақтарда мен жалпы ойлап едім, нені көремін ғой деп. Пустыняны көремін ғой деп. Пустыня деппін ғой. Пустыня храм болатын шығар деп. Просто бізге не керек еді, аздап ресурстар керек еді жалпы, иә. Ал мына жақта ресурстар болмаған енді не очень, я шынымен де, ё-моё. Енді шүлді арал болғандықтан бізде мына жақта ресурстар аз болатын болады, но әйтеуір
выживать еткенде мен всегда сол қызығатын болдым, сол шүлді аралды выживать етуге, бірақ, в общем, енді сіздер қарсы болмайтын шығарсыздар, мен қазір егерде жаңбырдан тиіп тастағаныма, потому что, блин, шынымды айтайын, мен вообще жаңбырда ойнағым келмейді Майнкрафтты. Асып қызықпаймын да, сериалдарға болмаса, былай Майнкрафтты ойнаған ыңғайсыз шынымен де бұл осы жаңбыр болып отырғанымен. Короче, жақсы, кеттік, ал табышымызды жасай берейік. Так. Камень добывать этот ватер. Давай, Хазер, Судан, Гиен, Кирка, Расек, каменный. Ее, еще, кстати, Дустар. Услай. Мне Хазер, Халнгин, Олд, да? Слава Трум, ее, вообще. Ладно, Халнгин, я, если что, честно говоря, сол Халнгин, Уотервал, по-моему, вообще. О, он их тут добра орал, вар, да? Эй, ладно, без давай лучше на орал Межрюверике, на орал, да, Уотраверик. Так. Кирка каменный жасовал их, все, обновка достижения снова волдок. Именно в общем на этот без шахта барсяхта я. Жалпай тат, пиздим на этот был карта, да, брк штык что. Не бардиде, а ты галает шахта, а шахта мис меч бардиде. Я не сол меч аркала без, короче, барн айрон взгабулады. Но вон алушен без рига казар, он того угрек я. Только, конечно, хозяк такими бельмитурм. Так, может быть, егерде без блай-блай копать отсек, жирье, төменге может тауларымыз. Где-то осы жақтарда мүмкін ол мынаяқтарға тығып қойған шығар. Так, зевирига. Так, мен мынаяқтарға талпа тас добывать етіп жатырмын. Железо тауымыз керек біз, кстати, мынаяқтарда бар шығар деп ойлаймын ал. И окей. Кстати, мынаяқтарда біз уже обсидиан тауылдық, но только мен мынаяқтарда, кстати, еще угольды керек еді. Йому, угольды жоқ қой? Капец. Но что-то заттар көп болғанымен, бірақ бір основной выживание керек заттар аз болып тұр. Может быть, на төменгі жақтарында шығар, да? Так, вообще төменгі жақтарында бұл арал вообще қалай? Төменгі жағынан қарасаң. Так, енді төменгі жағынан қарасаң үлкен, иә, шынымен де үлкен екен. Жалпы бұл аралдың өзі үлкен, иә. Вообще күшті, мықты істеген екен, достар. Және сіздер жалғасын көткілеріңіз келсе, әрине, достар, комментарий жазып кетіңіздер, бұл выживаниеміз туралы. Ладно, давай қазір біз лучше үй жасай берейік пе екен, или не істейміз, или может быть, мынаяқтарда бірімен бар ма екен. Походу жоқ сияқты. Или же маған қазір просто көп пауза қойып, типа сол арқылы қармасам, енді былай ұзақ па сияқты, походу дело бар ғой, мынаның барлығын қарау, зерттеу, бәрін былай етіп. Былай аралдың өзі кішкентай болса да, особо үлкен болмаса да, бізге мына жақтарда шыны керек зерттеу керек, иә, еще көп жерлерде. Обсидиан бар, мықты. Опа! Мен мынаны қазір көріп тұрмын, мен мынаны только. Воу. Я шынымен де мына аралды зерттеу керек, а то мына жақта кейбір жерлерін білмей жатасың. О, уголь бар, базар жоқ. Железо бар еще. Ага. Но маған керек емес пока что. Суалып алайық. Все, новое достижение, достар. Так, мына жақта бізде жоқ па? Жоқ екен. Давайте лучше зерттеп шығайық, я шынымен де. Мен ойымша мына жақтарда реально бірдеме бар сияқты. Ең басымен бұл аралдардың барлығын зерттейік. Так, мына жақтардың жоқ па? Жоқ, мына жақтарда көрінбейді екен. В общем, походу мен сыртқы жағын зерттеп тастаған сияқтымын. Я вроде барлық жерлерін қараған сияқтымын. Егер де ол жоғарыда болмаса, тағы да бір сұмдық. Мүмкін жоғарыда болып қалуы мүмкін, да? Е, ладно. Давайте үй салып бастайық. Мен мына жақтарда, наверное, булыжниктен салатын шығармын. Давайте булыжник салайын. Ең басы мен мына жақтан бәрін тазалайын. Тазалатамын. Так, таза қылдырамыз. Аха, біреу, екеу, үшеу, төртеу, бесеу. Таза қылдырамыз да, и, в общем, бүйтіп саламыз ғой, қысқасын айтқанда. Бүйт. Конечно, бізде мына жақтарда особо үлкен болмайды. Үлкен болмайды особо. Бізде мына жақтарда шағын үй болады. Так. Тек, конечно же, енді ширинасына көп болады шығар деп ойлаймын, потому что ширинасына назғы кішкентай болған үйлерін ұнатпаймын мен. Так. Ширина дегенде типа ені ма қалай, солай ғой, короче. Так, вообще мен уже мына жақтарда проектін салып қойдым. Тек маған қазір ағаш пен мына жақтарда салып қою керек. Тек ағаш бізде өте аз шынында керек. Иә, білмеймін, мен қазір ағаш пен салайын деп тұрмын. Так, давайте лучше барлығын ағашты добавить етіп алайық сол үшін. Так. Ағаш шынымды айтсам үлкен екен, иә, үлкен ағаш, иә. По сути, мынадан көпшілік ағаштарды бот етіп алуға сияқты. Так, сыймай жатыр ма? Так, давайте мынаны барын салып қояйық, ондай болса. Так, бүйтеміз. От автора дейді. Автордан, кстати, текст оқиық. За пределы острова выходить нельзя, дейді. По скрипту себебі мына жақтарда обычный мир, дейді. А, обычный мир, дейді. Тек осы островтан шығуға болмайды, дейді. Жарайды. Автордан сонда бізге сондай не келіп тұр да, ереже ма қалай? В общем, сол ғой. Так, ладно. Енді особо, конечно, декоративный жасамаймын мына жақтарда, себебі бізде мына жақтарда ресурстар өте аз, ол үшін адыраса болады. Но
Окей, как обычно, үй жасаймыз ғой қысқасын айтқанда. Но ол үй бізде тоже необычный бірме қосуға тырысам. Например, қазір көретін болсыздар. Қазір ойланып көреміз иә. Может быть, бірме қосып қоярмын. Так, қай жағынан әдемі болып тұрады енді біздің аралымыз. Так, менің ойымша, егер де біз мына аяқтардан есік жасап қойсақ, әдемі болып тұрады сияқты. Егер де мына аяқтардан жасасақ, иә. Так, мына аяқтардан жасап жүрейік та. Все, мына аяқтардан жасап жүрейік. Аха. Так, былай-былай қоямыз, былай-былай істей жүреміз. Так, бүйтеміз. Ойбай, бүтіп жатыр да, еще жаңбыр жауып жатыр да қайтадан. Йо-май, жаңбырлар жауып жатыр тіпті бір. Походу, егер де біз қазір сол команданы жазсақ, точнее, Weather, Do Weather Cycle ма қалай, или Weather Clear ма, в общем, соны жазсақ, онда по-любому болып кетеді сияқты жаңбыр. По-любому, типа, бірнеше минуттан кейін болып кетуі мүмкін қайтадан. Типа, оны өшіріп тастау үшін, бізге, в общем, сол арнайы команда жазу керек сияқты. Ладно, өткізсін сонда, значит, мына жаңбыр. Содан кейін бітетін шығар деп ойлаймын мынау. Так. Аха. Так. Тағы да ағаш. Ағашты толыпты, жалпы мына жақтың бәрін добавить олайық. Давайте, достар, добавить ете берейік. Мхм. Так. Бірнеше ағаш жиналды. Бірнеше ағаш жиналды. Так. Енді еще, кстати, потолок салған кезде, мен, наверное, полублокпен жасап жауып қоятын шығармын, ағаштар өте аз себебі. Так, өте аз дегенде, қатты аз емес, конечно же, но аздау ештеңде. Бізде, потому что, мынадай бір ағаш сияқты қатесіз, бізде еще саженец дуба, менде тек біреу, капец. Мен ойымша ол аздау е. Так. Давайте мынаны алып алайық, қалдырайық өзімізге еще, блин, но сиыр шошып жүрді только что мені. Так. Ал абайлаңдар, ұрқып қалмайсыңдар деп байқамай, мына жақтар Майнкрафтта. Так, мисклик болып қалмасын. Так. Так. Ойбай. Ой. Бұл блоктарын байқамай қойып отырмын ғой. Так, бүйтіп мынаны алып аламыз. Оо, блок ретінде алмады ғой дейсің. Так. Аха, бүйтеміз. 3-3-тен былай бүйтіп қоямын. И содан кейін, кстати, факел жасау керек өзімізге. Иә, мен факел жасағым келіп тұр. Так. Факел, қайда? Палка, дай. Аха. Үш жағынан, он екі жақтан былай-былай қоятын боламын. Так, опа, чё там? Қалайсың? Нәхі бір камень болып қоямыз ба, или будешь жақсы. Так. Оу, мэн, достар. Жаңбыр енді құйып жатыр енді былай қарап отырсаң. Неплохо дейсің. Жарайды. Давайте есік жасап қояйық, кстати. О, ровно. Ровно жетті ғой. Все. Ой. Кешіріңдер. Так. Не жасамыз ғой дейді. Ножницы, да? Но, брат, ножницы жасағанымен бізде мына жақтарда шерсть жоқ болып тұр. Кстати, мен жасап алып, может быть, нит арқылы, паутина арқылы жасап алармын? Да? Бола ма екен? Болмай ма екен? По-моему, болмайды сияқты. А, күте тұрыңдар. Бір секунд. Егер де мен қазір өзіме... Жоқ, железный меч емес. Қайда железный меч? Эй, құмай. Қайда железный меч? Давай қазір біз булыжникті ботит олайық, екі булыжник, и судан өзімізге меч жасап алып, нитті ботит олайық. Так, нитті ботит олайық, ана не арқылы, осы тор арқылы, в общем, паутин қоямыз, аламыз, бірнешеуін қоямыз, аламыз, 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 аламыз. Так, тағы да біреу, ал жүрем. Енді біз мынаяқтарда шерс жасап алдық, бір шерс, тағы да енді бізге мынаяқтарда нит керек. Так, ана яқта ниттер толып тұр жалпы, сол ниттерді добавить етіп алайық. И содан кейін өзімізге шерс жасауымызға болады. Давайте сол, кстати, барын алып тастайық, жаңартайық бұл аралды. Мүмкін жетілдер алып келерміз, да? Дейсің. Бірақ қалай алып келсем болады екен оларды, да? Тек оларды емдеу керек, қазір мүмкін чисто спам арқылы алмасақ. Зомби жетілі арқылы. Білмеймін, былай ары қарай қалай алатынымды білмей тұрмын. Так, қайда ана паутина? Бана түскен. Окей, жақсы. Ал, все, достар, вроде бы біз мынаяқтарда шерс жасап алдық. 4-6 шықты, енді біз өзімізге қазір кровать жасауымызға болады. Так, кеттік ал. Кровать жасап алайық, мынаяқта уже зомбилар шығып жатыр, кстати, походу, да? Окей. А, ағаш жоқ екен ғой, ой, бай, құрсын. Ағаш жоқ екен ғой, давай тамақ жеп алайықшы, кстати. Сырайы треска да екен? Ей, ладно, давай нан жеп алайыншы. А, нан бар екен ғой. Вообще, мне банда тамақ біткен сияқты болып тұрады. Ладно. Толып кетті ма не өзімен өзі? Или банда берсін деп олдым? Ай, білмеймін, мне что-то показалось дейін ба бұнда. Оны бізде тамақ болмағандай сияқты болды. Так. Есін шатса болайын.
осылай есінсе жасай аламыз бұл блоктар арқылы. И кеттік, ал добычымызды жасай берейгім. Так, және, кстати, тасты добытет ол керек. Өзімізге печкі жасай ол керек, ату тамақтар пісіру керек. Толптыр сырой нәрселер соң пісіру керек е жалпы. Так, все, кровать қайда? Все. Все. Кровать дайын, достар. Енді оны біз мұнаяқтар ойымыз. Все, дайын, дайының дайыны. Все, енді біз қазір... Ұйықтап аламыз. И күн шықты. Жаңбыр тыйылдың ба? Фух, әйтеуір жаңбыр тыйылды ғой. Все, достар, мінекей базар жоқ. Так, мынаяқтар, кстати, еще біз блоктардан былай-былай етіп қойып қояйық. Әдемі болып тұрсын, анау ауада ұшып тұр үйіміз. Мынаяқтарды солайт уже. Бүйтіп қоямыз. И все. Так, енді достар, осыдан мен бұл видеоны аяқтайтын шығармын. Бұл бөлім бізде бітті. Мінекей біздерде осындай, можна сказать, бірінші серия осылай болды. Егер сізге бұл осы видеоны жалғасын көргілеріңіз келсе, комментарий жазып кетіңіздер. Ал, сіздермен боламын мен Андерсон. Көп-көп рахмет. Ал, сау болыңыздар. Пау!